Армысыз көрермен бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсе. Аймақта коронавируспен ауырғандар саны күрт өсуде. Сондай-ақ күндіз-түні арнайы мобильдік топ бақылау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қарағанды облысында 16 ойын мекемесінің заңсыз қызметінің жолы кесілді, және алкоголь өнімдерін өндіретін жерасты цехы жабылды. Облыс әкімдігінде көлеңкелі экономиканы азайту шаралары талқыланды. Облыстық полиция департаментінде есірткіге тәуелділіктің алдын алудағы ынтымақтастық үшін волонтерлер мен бақ өкілдері марапатталды. Бірінші Қарағанды телеарнасының қызметкерлеріне де алғыс хаттар табысталды. Аймақта коронавируспен ауырғандар саны күрт өсуде. Соңғы мәліметке сәйкес, өңірде індет жұқтырған 82 жаңа дерек тіркелді. Барлығына мәлім, Қарағанды облысы сары аймаққа енді. Соған сәйкес, шектеу шараларда күшейтіліп, бірқатар нысандардың жұмыс уақыты шектетілді. Сондай-ақ күндіз-түні арнайы мобильдік топ бақылау жұмыстарын жүргізуде. Бүгінгі таңда облыста 193 белсенді топ жұмыс жасайды. Бұл жолы жаппай барлық сауда орындары, мейрамхана мен қоғамдық көліктер тексерістен өтті. Кейбірінде санитарлық талап сақталса, енді бірі тәртіпті мүлдем қадағаламайды екен. Тіпті қарапайым бетперденің өзін тақпай, автобусқа мінгендер болды. Кондуктор, подойдите сюда. Арнайы мобильді топ күндіз-түні рейд өткізіп, бұл бағыттағы жұмыстар әрі қарайда жалғасын табады. Барлығының міндеті – санитарлық эпидемиологиялық талапты күшейту. Қарағанды облысында эпидемиологиялық жағдай күрделі деп бағаланып, сары аймаққа енді. Соған сәйкес 23 қаңтардан бастап карантин күшейтілді. Енді сенбі және жексенбі күндері қалааралық қоғамдық көліктер жүрмейді. Сондай-ақ көлемі 2000 шаршы метрден асатын барлық сауда ойын-сауық орталықтары, жабық базарлар жұмысына тыйым салынады. Мәдениет нысандарының жұмысы жалпы сыйымдылықтың 20%-нан аспауы тиіс. Бұдан бөлек, халыққа қызмет көрсету орталығы банк қазпошта жұмысы алдын ала жазылу бойынша таңертеңгі 9-дан кешкі 6-ға дейін істейтін болады. Ал қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс уақыты кешкі 10-ға дейін шектетілді. Соңғы мәліметке сәйкес облыста коронавирус жұқтырған 82 жаңа дерегі тіркелді. 51 адам сауығып шықты. Жалпы пандемия басталғалы өңір бойынша ауырғандар саны 13 мыңнан асты. Аймақтың бас санитар дәрігері барлық тұрғынды қарапайым ережелерді сақтап, денсаулықтарына мұқият болуларын сұрайды. Қарағанды облысында қолма-қол ақшасыз төлем шамамен 4 есеге өскен. 2 жылдың қорытындысы бойынша заңды тұлғалардың ақшалай қаражатты қолма-қол ақшаға айналдыру көлемінің төмендеуіне қол жеткізілді. Кезекті онлайн режимде өткен аппараттық жиында көлеңкелі экономика мен күрес бойынша шараларды күшейту мәселесі талқыланды. Жиын басталмас бұрын аймақ басшысы кадрлық ауыс түйіске тоқталды. Енді облыстық жастар саясаты жөніндегі басқарма басшысы болып Біржан Әлімжанов тағайындалды. Ол Алматы облысының Петропавловка ауылында дүниеге келген. Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетін тәмамдады. Еңбек жолын 2010 жылы Қарағанды облысының жастар одағы қоғамдық бірлестігінің төрағасы ретінде бастаған. Әр жылдары жастар мәселесіне қатысты салада түрлі қызмет атқарды. Жаңа лауазымға тағайындалды. Алмас бұрын ол қаржы орталығы, студенттік жатақханалар операторлығы жөндегі департаментінің директоры болды. Күн тәртібіндегі мәселеге оралсақ, өңірде көлеңкелі экономиканы азайту, бизнесті қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөндегі жол картасы жұмыс істейді. Мәселен, өткен жылы казино жедел алдын алу іс-шаралары барысында 16 ойын мекемесінің заңсыз қызметін жолы кесілген, сондай-ақ тағы бірқатар заң бұзушылық анықталды. Пресечена незаконная деятельность 16 игровых заведений, в том числе деятельность преступной группы, занимавшейся организацией горного бизнеса в городе Джасказган и Сатпаев. Қылмыстық топтардың Жезқазған және Сәтбаев қалаларында қызметі де әшкереленді. Жалған 100 долларлық банкноттарды сату тоқтатылды. Мұнай және мұнай өнімдерінің заңсыз айналымы фактілері бойынша 5 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелді. Нұра ауданында Қарадыр кен орнында заңсыз өндіру фактісі анықталды.
Бизнес ахуалды жақсарту үшін жағдай жасалуда. 2020 жылы 3,7 мыңға жуық бизнес жоба қаржылық қолдауға е болса, 2,5 мыңнан аса адам оқытылған. Дағдарысқа қарсы шаралар аясында 30 мыңнан астам кәсіпкердің салықтар, екінші деңгейлі банктердің несиелері және жалдау ақысы бойынша төлемдері кейінге қалдырылды. В целом есть положительная динамика, вот та статистика, которую мне предоставили. Оң динамика бар. Бақыланбайтын экономиканың көлемі 2017 жылы шамамен 24% құрайды. 2019 жылы біз 21%-ға дейін қысқартуды көріп отырмыз. Жандандыру қажет. Бұл жұмысқа тек бақылаушы ғана емес, барлық мемлекеттік органдар қатысуы тиіс. Бұл халықтың билікке деген сенімінің аса маңызды бөлігі болып табылады. Бизнес неғұрлым көп болса, салықтар да соғұрлым көбейеді. Сондықтан әлеуметтік бағдарламаларды іске асыру саны артады. Аймақ басшысы екі апта ішінде жаңа жағдайларды ескере отырып, көлеңкелі экономикамен күресу үшін іс-шаралар жоспарын жасау қажеттігін тапсырды. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда құрылыс саласында да мәселелер жеткілікті. Үйдің құрылысын қайтадан қалай жоспарлауға болады? Үйдің қабырғаларын бұзып, сыртқы қабаттарға балкондарды қосуға бола ма? Сәулет және құрылыс бөлімінің басшылығы тікелей эфирде қала тұрғындарының сұрақтарына жауап берді. Қаламыздағы ең өзекті мәселенің бірі жаңа тұрғын үй құрылысы. Трилисинг шағын ауданының 7-ші үйіне рұқсат беріліп, монтаждау жұмыстары басталған. Соңғы жылдардағы ең жанжалды жаңа ғимараттардың бірі Камали Дүйсенбек көшесіндегі жайлы үй болды. 2018 жылдан бастап ГАЗК үйді сотта бұзуға тырысты. 2020 жылдың ақпанда құрылыстың бетонның беріктігі 60% ғана құрады. Бір жылдан кейін жағдай түбегейлі өзгерген сияқты. По комфортному дому Волочаевская, ГАЗК. Волочаевскідегі жайлы үйді пайдалануға ГАЗК рұқсат қағыздардың бәрін берді. Бүгінде авторлық құқықпен технадзор айналысады. Тиісті жұмыстар енді жүргізіледі. Карантиннің ұзаққа созылған пайдаланып, қаламыздың көптеген тұрғындары пәтерлерінде жөндеу жұмыстарын бастады. Шенеуніктер панелді үйлерді қалпына келтіруге тыйым салынғанын ескертеді. Ол үйлердің қабырғасын алу мүмкін емес, тек рұқсат берілген үйлерді ғана өзгерсе енгізілуі мүмкін. Кирпичных домах реконструкция возможна. Кірпіш үйлерде бөлмелерге өзгеріс енгізуге болады, тек рұқсат қағаздары болса. Жобасы келісілуі тиіс, қайта жаңғырту немесе сәулет құрылысы бойынша рұқсат құжаттары болу керек. Қаламыздағы пәтерлердің бөлмелерін қайта жасақтауға тыйым салынбай, кейбір үйлерде өзгерістер жасалып жатыр. Дегенмен құжатталған жоспар өзгеріссіз қалады. Ал салынған үйдің құжаттарын жасап, құзырлы органдарда тіркеу қажет. Документсіз үй салдыңыз. Документсіз үй салған оған енді проект жасау керек. Ол проектті АПЗ алып бірінші, сосын проект жасайсыз. Проектті жасағаннан кейін частный архитектордан оны лицензирование арқылы тіркейсіз. Лицензирование тіркегеннен кейін сізге акт вода жасайды. Ол акт воданы UCS арқылы неге балансқа тіркейсіз. Шатырды заңдастыру мүмкін емес. Міндетті шарт бұл үй тұрғындарының 100% келісімі. Ал ең жоғары қабаттағы балконды ауыстыру үшін жоба авторының мақұлдауын алуға тура келеді. Қарағанды қаласының тұрғындары барлық сұрақтар бойынша жауапкер Қарағанды кеңсесіне жүгіне алады. Сонымен қатар кәсіпкерлердің қолдауымен Күнгейде мектеп құрылысы биыл басталады. Ал шаңырақ бағдарламасы аясындағы үйлер Пришахтскийде салынады. Қарағанды облысында бір мен екінші сынып оқушыларын тегін ыстық тамақпен қамту үшін қаражат бөлінді. Аймақ басшысының тапсырмасына сәйкес 1 ақпаннан бастап жүзеге асады. Сондай ағымдағы жылы өңірде инклюзивті білімге, кәсіби бағдарлыққа және жаппай білім беруге ерекше көңіл бөлінбек. Өңірде мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 2 жоба қолға алынбақ. Яғни бұл облыстағы 23 мектеп-интернаттардың және шаһардағы 5 білім ошағының асханаларын жаңғырту және іске қосуға бағытталады. Сондай-ақ ата-анамен оқушыларға ыңғайлы болу үшін е-асхана жобасын енгізу жоспарланған. Ол өз кезегінде қолма-қол ақшасыз есеп айырысуға, ал ата-аналарға баласының шығындарын қадағалауға мүмкіндік береді.
Бұдан бөлек, бұл Жезқазған қаласының теректі станциясында және Шет ауданының Киікті ауылында екі мектептің құрылысы аяқталады. Жанарқа ауданының Атасу кентінде және Қарағанды қаласының 11 шағын ауданындағы үш ауысымды оқуды жою үшін екі мектеп бой көтереді. Сонымен қатар, инклюзивті білімге ерекше назар аударылмақ. Қарағанды, Теміртау, Балқаш қалаларында және Шет ауданында 10 инклюзивті топ ашу жоспарланып отыр. Сондай облыс орталығында тағы бір психология, медико-педагогикалық кеңес беру және Қарағанды мен Сәтбаевта екі түзету кабинеттері іске қосылады. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек пандемия кезінде жақсы білім беру оңай емес, алайда тұрысу керектігін атап өтті. Педагогтың мәртебесі туралы заң бар. Ол дегеніміз оқытушылар құрамына үлкен назар аудару керектігін білдіреді. Алайда педагогтар да өз ісінде білікті кәсіби маман екенін көрсете білуі тиіс. Демалыс күндері қарағандылық құтқарушылар 8 адамды құтқарды. 23 мен 25 қаңтар аралығында Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаментінің бөлімшелеріне дабыл бойынша 28 рет хабарлама түскен. Оның ішінде 16 өрт оқиғасы және 7 апатты құтқару жұмыстары тіркелді. 24-ші қаңтар күні таңғы сағат 7 шамасында Абай ауданы Дубовка ауылындағы пәтердің өртенгені жайында хабарлама келіп түскен. Құтқарушылар 3-ші қабаттың терезесіне баспалдақ орнатып, улы газбен уланған ер адамды құтқарды. Жалпы ауданы 75 шаршы метр, 3 пәтердегі үй заттары, жиһаз, ағаш еден жанған. Өрт сөндірушілер келгенге дейін сол үйдегі әйел адам 3-ші қабаттан секіріп, омыртқа жарақатын алған. Қызыл жалын ашық от көзінен туындаған. Сондай 23-ші қаңтарда Қарағанды құтқарушылары көлік сатысымен балкон арқылы пәтерге кіріп шығу есігін ашты. Және 2012 жылы туған баланы құтқарды. Осыған ұқсас жағдай 24-ші қаңтарда Сәтбаев қаласында да қайталанды. Ата-аналарын айтуынша олардың пәтерінің есігі жабылып үйге кіре алмаған. Мамандар есікті ашып 2015 жылғы тағы бір баланы құтқарды. Тағы екі апаттық жағдайда үй ішінде қалған екі әйел адам шығарылды. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Дүйсенбеков, яғни бұрынғы Волочаевская көшесіндегі ағаштар заңсыз кесілді. Аталмыш мәлімдемемен Қарағанды қаласының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев бөлісті. Шаһар басшысы ол жерге арнайы барып қайтқан болатын. Белгілі бір ұйым өкілдері сауда үйін тұрғызу мақсатында заңсыз ағаштарды кескен. Ал оған Қазбек би атындағы аудан әкімдігі рұқсат бермеген көрінеді. Дей тұрғанмен жасыл желекті кесу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта заңсыз кесілген ағаштардың шығыны анықталуда. Дегенмен Бөлекбаевтың айтуынша материалдар құқық қорғау органдарына жіберілетін болады. Жоспарланған сауда орталығының құрылысына рұқсат жойылады. Бұрын меншік иесіне айырбас ретінде жақын жерде орналасқан баламалы жер учаскесі ұсынылған болатын. Бірақ жер пайдаланушы түсіністік танытпаған. Ермағанбет Бөлекбаев сот процесінің барысы туралы тұрғындарды хабардар етуге уәде берді. Айнұра Заматқызы, Данил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық полиция департаментінде есірткіге тәуелділіктің алдын алудағы ынтымақтастық үшін волонтерлер мен бақ өкілдері марапатталды. Сондай-ақ біздің телеарна қызметкерлеріне ведомство басшылығының алғыс хаттары табысталды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Есірткі қылмыстарымен күрес басқармасы есірткінің заңсыз айналымына тосқауыл қойып қана қоймай, сонымен қатар тұрғындар арасында нашақорлықтың алдын алу мәселелерімен айналысады. Оған еріктілер, блогерлер және журналистер де қатысып, жан-жақты дұрыс ақпарат жеткізуге көмектеседі. Полиция қызметкерлері азаматтармен байланысын жаңа түрлері нашақорлықпен күресті күшейтуге мүмкіндік береді, дейді. Есірткіге қарсы күрес басқармасы қызметінің бірі есірткі бизнесіне қатысы бар адамдарды анықтаудан басқа тұрғындар арасында нашақорлықтың алдын алу болып табылады. Осыған байланысты үкіметтік емес ұйымдармен, блогерлермен және бақ өкілдерімен бірлескен ынтымақтастық қазіргі кезде өзекті болып отыр. Азаматтармен әсіресе интернеттегі байланыстың жаңа түрлері жалпы проблема нашақорлыққа қарсы күресте бірлескен күш-жігерді кеңейтеді. 1-ші Қарағанды телеарнасының шығармашылық тобы нашақорлықтың алдын алу туралы бейнероликтер дайындауға тікелей қатысты. Никита Миткин, Марат Такешев, сондай-ақ телекомпанияның директоры Ержан Мақатов алғыс хаттармен марапатталды.
Благодарны за сотрудничество и бескорыстную помощь, поддержки и подготовки видеоролика по профилактике наркомании и продвижению здорового образа жизни. Надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество и желаем вам успешного развития и достижения новых целей. Это сотрудники канала Миткин Никита Юрьевич. Спасибо вам большое. Вы все, наверное, видели этот видеоролик, когда мы задерживали лабораторию нишиной. Ішкі істер министрінің еріктілер қозғалысын дамытуға белсенді қатысқан үшін алғыс хат Назарбаев университетінің студенті Камила Смайловаға табысталды. 2018 жылдан бастап ол есірткіні сатуға және қолдануға қарсы дені сау ұрпақ салауатты ұлт қоғамдық бастамасының волонтері. Маған берілген алғыс хатқа үлкен рахмет айтқым келеді. Мыңда бір алғыс сіздерге. Біздің осы өте біздің волонтерлік жұмысымыздың соншалықты табысты болғаны мен өте қуаныштымын. Сондықтан сіздерді де волонтер болуға шақырамын. Сондай-ақ кездесуді 2021 жылға арналған бірлескен профилактикалық жұмыстарын жоспары пысықталды. Айныр Шалғынбай, Дастан Шаанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы кезекті ойынын жеңіспен аяқтады. Арқа жігіттері Ақтөбе командасына жауапсыз 3 шайба соғып, ойсырата жеңді. Қарағандылық жігіттер кездесуді қарқынды бастады. Ойынның бастапқы кезеңінде жерлестеріміз қарсы қақпаны 2 рет бағындырып үлгерді. Сергей Голоднюк ойынның небәрі 4-ші минутында есеп ашты, ал 10-ші минутта Евгений Рахмонов есепті еселей түсті. Осылайша ойынның бірінші кезеңі мәресіне жеткен болатын. Үзіліске командалар 0-2 есебімен тарқасты. Ойынның екінші бөлігі де тартысқа толы болды, бірақ есеп өзгеріссіз қалды. Қарсылас команда жігіттерде көптеген қауіпті шабуылдар жасады, алайда бәрі сәтсіз аяқталды. Қарағандылық команданың қорғанысы сыр бермеді. Үшінші кезеңде үздіксіз шабуылдардың бірі өз нәтижесін көрсетті. Бұл жолы Сарыарқа командасының белді ойыншысы Герман өз мергендігімен көзге түсті. Соңғы кезеңдегі соғылған үшінші шайба осы ойынның нүктесін қойды. Вчера, в принципе, у нас многое получалось. Кеше көптеген мүмкіндіктерді жақсы пайдаландық. Жігіттердің қимыл қозғалыстарда ширақ және тамаша гол да соқтық. Кешегі ойынға ризамын. Бүгінгі ойында сәл кемшіліктер болды. Дегенмен соңына дейін бар күшін салып жігіттер үміт тақтады. Ну, по вчерашней игре могу сказать так, безобразная игра. Кеше өте нашар ойын болды. Жаттықтырушының қойған талаптар мүлдем орындамады. Қарсыластарға бар мүмкіндікті қолдан беріп қойды. Ал бүгінгі ойында басқаша ойнады. Орымтал сәтті дұрыс пайдалану қажет. Қазір кубыққа дайындалып жатырмыз. Кубықта бәрі жақсы болады ғой деп ойлаймын. Ойын аяқталған соң Сарыарқа клубының бас бапкері Александр Соколовтың жұмыстан босатылғаны мәлім болды. Себебі әлі белгісіз. Жаңа бапкерді тағайындау туралы шешім команданың сырт алаңдағы ойындар сериясы аяқталған соң мәлім болады. Сарыарқа клубының жігіттерінің келесі республикалық деңгейдегі ойыны 5 ақпан күні Павлодар қаласында өтеді. Жерлестеріміздің бұл жолға қарсыласы Ертіс командасы. Айдар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.